Ал қазір жұлдыздар жарқырайды жобасы. Елімізде мүлде еленбеген тағы бір әнші шетелдік сахнаны бағындырды. Индира Еділбаева Украинаны таң қалдырып жатыр. Бұрынғыдай боянудан қалған 91 тобы тарайма, жеке күйтабақ жазып, жеке ән айту дағдарыстың белгісі емес пе? Барлығыны жеке-жеке жаңағы карьерасын жасау мәселесі. Тай-тай басып келе жатқан Абай Бегейдің ұлы Мүсілім. Әншінің бұл 5-ші баласы. Абай баласының тұсаукесер тойын дүркіретіп атап өтті. Қуанышты кешке әнші өнердегі әріптестерімен туған туысқандарын шақырған. Абайдың айтуынша бұл той шүкір той. Бұл айтқан кезде енді шүкіршілік той ғой. Біздің отбасымызда осы соңғы 5 жылда анам қайтыс болды, ағам қайтыс болды, жолдасым қайтыс болды. Қиындық жағдайлар болды. Содан кейін осы ұлымыз дүниеге келді. Содан кейін ойлап жүрген бір шүкіршілік, бір той жасайық деп. Той қаланың қақ ортасында ең қымбат мейрамханада өтті. Кішкентай балапанның есімін әншінің ұлы Жалғас қойыпты. Мүсілім деп менің ұлым Жалғас қойды. Жалғас Мүсілім деп қойды. Сіз соны қолдадыңыз? Қолдадық бәріміз. Енді бала болғаннан кейін қазір дөп басып айту қиын, осылай пәленгес көрдім. Бірақ енді бәрімізге де ұқсайтын жерлері бар. Әлде бала болғаннан кейін өзгереді деп ойлаймын. Осыдан бір жыл бұрын Абай өзінен 16 жас кіші қызбен шаңырақ құрған болатын. Бұл әрекетін сынағандар да көп болды. Тіпті үлкен қызы Ерке де әкесіне біраз уақыт өкпелеп жүрді. Бірақ бүгінде әке мен қыздың арасындағы қарым-қатынасы жақсарған. Бәрі жақсы, ол жайлы қозғамай қойып, бәрі жақсы, көріп тұрғандай мен осындамын, бәрі нормально. Ал жақында қызды болған әнші Жазира Байырбекова жалғыз ұлын тездетіп үйлендіріп, немере сүйгісі келетінін жеткізді. Қызымның есімі Дара. Өсіп жатырмыз, күнде бір қылғы шығады. Қазір қолын созып, бұлай шығарып салатын болды біз жұмысқа баратсақ. Тез үйге оралатын жазылар, е? Иә, үйге асығып тұрады екеміз. Енді балам айтып жатырмын ғой. Үйден сәбилер үзілмесін, сен де ертерек үйлен, мүмкін мен де тағы да перзентті болармын. Әйтеуір үйден сәбиді үзбейік деп жатырмын. Құрттың ғой тағы деген әнімен елді шулатқан 91 тобының өнерпаздары бүгінде жеке ән жаза бастапты. Тіпті олардың бұрынғыдай топқа деген қызығушылығы да азайған сияқты. Өйткені алғаш сахнаға шыққанда бет әлпеттерін, шаштарын бойып құлақтарына сырға тағып шыққаны елесінде. Ал бүгінде бәрі бұрынғыдай емес. Эйзиден басқасы тіпті сырға да тақпайтын болыпты. Жақында дәл осы жігіт топтан бөлек жеке күйтабағының тұсауын кесті. Азаматтың айтуынша бұл альбомға ол 2 жылын сарп еткен. 2 жыл 3 жылға тама 2 жыл 8 айдай. Бірақ сен негізі баяғыда жас бастап едің. Иә, бастан бірақ прям 2 жылдан толықтай емес, толықтай жұмыс бір жылдай болған бар. Қасында жүктелген 8 ән әзірге. Кейін жарты жылдан кейін 3-4 айдан кейін қалған 8 ән шығады. Зидан кейін топтағы Зак та жеке шығармашылығын дамыту үшін күйтабақ дайындап жатыр. Мен бүгін кішігірім спойлер істедім. Эйзиден кейін мен альбом шығарам деген. Болды. Бүгінгі сол сахнаға шығуымдың жаңағы себебі де сол болды. Бірақ бұл атышулы топтан кету деген сөз емес екен. Керісінше алға қадам басып жатырмыз дейді топ мүшелері. Конкуренцияның болғаны дұрыс. Өз алдында үлкен қызығушылық танытуда тек қана әртістердің ішінде емес, продюсерлердің ішінде емес, тұтынушы халық үшін. Сондықтан да менің өзімді былай жеке ойым жылдан жылға сапасы жоғары көтерілмесе төмендеп жатқан жоқ. Жақында 28 жастағы Индира Еділбаева Украина дауысы байқауында қазылар алқасыны таңдай қақтырды. Келісті келбеті мен мықты дауысын жоғары бағалаған Данбаланның өзі Индираны командасына тартып алды. Байқауда Индираның бағын мелодия атты украиндық ән жаққандай. Әнді әнші өзін жалғыз тәрбиелеп өсірген анасына арнаған. Ал YouTube желіде Индираның сахнада өнер көрсеткенін 3 күннің ішінде 1,5 миллион адам тамашалап үлгерген.